Бүгін бізде апта, яғни апта күндерінің ағылшын және қазақ тілінде өтетін боламыз. Кеттік, бастадық. Тілінде Sunday, жексенбі. Sunday, жексенбі. Monday, дүйсенбі. Monday, дүйсенбі. Tuesday, сейсенбі. Tuesday, сейсенбі. Wednesday, сәрсенбі. Wednesday, сәрсенбі. Thursday, бейсенбі. Thursday, бейсенбі. Friday, жұма. Friday, жұма. Saturday, сенбі. Яғни біз апта күндерін өзімізде практика қолдану арқылы жаттап алады екенбіз. So let's repeat again. Қайталайық. Sunday, жексенбі. Monday, дүйсенбі. Tuesday, сейсенбі. Tuesday, сейсенбі. Wednesday, сәрсенбі. Wednesday, сәрсенбі. Thursday, бейсенбі. Thursday, бейсенбі. Friday, жұма. Friday, жұма. Saturday, сенбі. Saturday, сенбі. Saturday, сенбі. So let's start. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Деп біз ән арқылы да апта күндерін жаттап алсақ болады. That's it. Сабақ бітті. Сау болыңыздар.